Жанлы яйында хабарлар информацион программасы. Крымдаки вакияларына бізім журналистлеріміз изат етелер. Бүгін сентябрінің 16-сы, чаршембе. Студияда мен Сусана Бетула чалышам. Бүгін Крым Юқары Радасының сессиясы кергін бір вазиетті өткерілді. Сентябрь айындан башлап, Крым акиметіні истифаға йолатмаға талап еткен Рус джемиетінің фракцияларының депутатлары бүгін президиум ве спикер еріні запт етіп, сессия ішіні бозмаға істеділер. Лякен сессия өз ішіні қысқадан олса да кечірді. Тафсилатлыжы Шевкет Ғаниев екәйеті. Сессия залындаки трибуна ве президиумна союз фирқасы русский блок біркач регионлылар ве Куницын блокының векиллері қапатып, сессияның ішіні бозмақ ниетінде едилер. Ләкин Анатолий Гриценко сессия күн тәртібіндеки олған 30-ға яқын суалеріні топлум оларақ пакет шекілінде тәклиф етіп, реге койды. Ве 57 депутат, яни чоқлық, бұңа өз сесіні берді. Бөлелікнен сессия 5 дақа ішінде екінленді. Сессия легитим ве қабыл етілген қарарлары қанунлы деп Анатолий Гриценко матбуат конференциясын кешірді. Учитывая, что сегодня в пленарном заседании Верховной Рады Крыма принимали участие все фракции, за исключением партии «Союз» и фракции блока Куницына, отдельно депутаты голосовали, регистрировались, а также обанкротившиеся политики с русской общины Крыма Власековым, которые были с позором исключены из фракции блока Зайнаковича. Сегодня Цеков добровольно сам сложил полномочия члена партии региона вместе с Сюсаренко и Чулковой. Пытались, не имея голосов, заблокировать проведение пленарного заседания. Опережая вопросы по сегодняшнему ходу пленарного заседания, хочу сказать, что все решения Верховной Рады Автономной Республики Крым принимаются большинством голосов. И это есть закон и конституция Автономной Республики Крым. Все вопросы, которые принимаются большинством, они законны, они легитимные и являются правомочными и вступают в законную силу после подписания председателя Верховной Рады. Сессия была, если это можно назвать сессия, я оспорю ее, как председатель комиссии по регламенту, по-воровски забежал в зал на ваших глазах председатель Верховного Совета, пока еще председатель, и, нарушая опять нормы регламента, не включил повестку дня сессии вопросы, не включил повестку дня пленарного заседания, не создал соответствующую этот норму регламента секретариат сессии, а скопом все вопросы были проголосованы в пакете. Спикер Анатолий Гриценконың фаалиетіне құрылтай рух фракциясы да қол тұтмақта. Идеология тарафындан рус община ве рус блок партиясынен йолларымыз келішме, чүнкі олар қым татар проблемаларын чезмек үчүн дайыма бізге қашы чықаларымында. Бұ Гриценкаларын тарафдарлары, бізде сувалер бар, сувалерніміз қоямыз. Бірінші оларақ, эсас сувал, бұл соборны жемінің топырақын чезмек, тек аран басқы етмек, тек аранды күлді асыл басқы етмек керек. Яқын заманда Қырым Юқары Радасының Невбеттен түш сессиясы өткерілмесі белгілене. Шу сессияда Дәвлет Милетлер Комитетінің рейсі Сервер Салиевнің вазифесі еріне Эдем Дудаковның намзеті таздықланмасы козды тұтыла. Шевкет Ғаниев, Алим Велиев, Хаберлер. Крымда Украина ішкі ішлер назарлығының тетқиқат идаресі тарапынан Ақмежит шер головасының муавина Марина Чернова вақтынша изоляторға қапатылды. Яқаланы құқық қорғаушыларының мәліметіне көре Ақмежит шер шурасында болған суистималларының тексеруі нәтижесінде алып барылды. Украина ішкі ішлер идаресінің жолбасшысы Геннадий Маскаль білдіргеніне көре Ақмежит шер головасы Александр Бабенко оның муавинлері ве кәтібі тарапынан қанунсыз жүксек премиялар алынды. Ал азырда бұл фактылар бойынша тетқиқат ішлері алып барылмақта. Яйнымыз деван еті.
Ақмежетте Крымский ковчег халықара театр фестивалі енді 6-шы кере өз қапыларын ашты. 7 күн девамында милли сахнамызда Украина, Ақрусия, Мексика, Өзбекстандан келген театр ұжылар өзінің ең гүзел спектакльлеріні нұмайш етеджеклер. Фестивалінің бірінші күні есе Қырым Татар Академик театрымызның сон меген елдызлары спектаклі ашты. Фестивалінің ашылуында Арзы Селимова болынды. Эр вақыт олғаны кебі, Крымский Кавчег Халқара театр фестивалі Милли Академик театрында тантаналы суретте ачылды. Ойс қапыларына енді 6-шы кере ачқан бұл театр фестивалі театр мұқлислері арасында бек яқшы беллідір. Фестиваль афишасы сенесінеден мирақлы олғаны. Бұл форумға давет етілген ең истидатлы актерлар режиссерларының келуі әлбетті фестивалінің эмиетіні дады юксекке көтере, версерчілерінің сайысына ел-елден арттыра. Фестиваль президенті Украинада нам қазанған санат әрбабы Билял Биляловның айтқаны кебі Крымский Кавчег фестивалі енді юксек басамаққа чықты деп қайт етті о. Біріншіде менің қуанғаным, мына қалқымыз енді 20 ел болды батанымызға кегенімізі. Ве енді 6-шы ел бұл біздің Крым татар милли театрымызды Башқа халықлар, башқа театрлер келіп, озын мединетін, истидатлы, мерақлы мединетін көрсетелер. Бұл театрге тек біздің халқымызды келді, башқа милетлерді ел тапалар. Фестивалінің ачылышы Милли Академик театрының яқында қойылған «Сен меген елдызлар» спектаклінен кечті. Белли Ақсақал Ясыжымыз Рустем Уединнің бұл пьесасында халқымызның аятында олған ең аджы, денг ве сүргінлік вақытлары көстерілі. Немсе ве Русия фашистлері, тоталитар системасының халқымызға япқан басқысы пьесаның эсас мевзусыдыр. Дилегер Ситтаров, Наджия Якубова, Рифат Сейтаблаев, Лейля Амерова кебі намлы актерларымыздың өз образларының ифаде етуі ешбір серджіні яқайып қалдырмады. Бұл пьеса пек мерақлы, біз пек бегенділер, яшылар үшін оле пьесалар чоқша олсын. Әлем пьесалар чоқ олса, бек яқшы олыжақ, чүнкі біз Қырымда доғы. Пек бегенім спектаклінің мен оғлан олып, пек әрінді вақыт келсе, көзер жіберер едім өзім, пек яқшы ойналар, пек яқшы спектакл, пек яқшы көзерділер, машалла оларға. Арзай Селимова, Ленур Минетов, Мақсус, Хабарлер үшін.